бисмилля алейкум, құрметті көрермен 19 тоғызыншы дәріске қош келдіңіз бүгін біз қамария және шәмсия әріптерін өтеміз иншалла қамария шәмсия әріптер дегеніміз не жалпы қа араб тілінде әріптер қамария және шәмсия деп бөлінеді қамария дегеніміз ай ә, лунные буквы ә, солнечные буквы деп, деп бөлінеді жалпы лунный ай жаңағы әріптері ә, күн әріптері деп бөлінеді екі ыыы шәмсия әріптеріне тілдің ұшының қатысуымен шығатын әріптер жатады тілдің ұшы мына кәдімгі біздің тіліміз бар ғой с әріп дыбыстайды соныңіі тілдің ұшы тию арқылы дыбысталатын әріптер бар лә мысалы ләм әл ән әз әс деген сияқты яғни барлығында барлық әріп дыбыстар кейбір әріптерд дыбыстаған кезде тілдің ұшы қатысады тілдің ішы арқылы шығатын әріптер бар сол әріптер шәмси әріптер болып аталады екен ал ә, қалған әріптерді қамария деп қамария әріптер деп айтса болады бірінші ә, қамарияға тоқталайық араб алфавитінде 14 төрт қамари әріптер бар 14. төрт бұл әлиф бә джим хә, хо айн, ғойн фә қаф кәф мим хә вау, wow, я yeah, әріптері екен он төрт әріп ә, енді қараңыздар егер де мына әл деген бар ғой әріп екі әріп әлиф ләм ә, қандай да бір сөздің алдынан келетін болса бұл әл деген артикл яғни ә, қандай да бір есімдіктің алдынан келетін болса әл деген ол сол есімдікті ә, белгілі қылады иә ә, сол әл деген кейін тұрған сөз қамари әріптерінен басталса яғни осы әлден кейін келіп тұрған әріп қамари әріп болатын болса мынау жоғарыдағы аталған 14 төрт әріптің біреуі келетін болса әлиф ләмнен кейін онда осы әлиф ләм артикліндегі сукунды ләм бар ғой әлифтен кейін кеп тұрған мына әл ол негізі сукунд ләм сол сукунды ләм анық ашық сукун болып оқылады түсіндіралдым ба мысалға алып қарайтын болсақ мысалдарды оқиық, сонда анық түсініктірек болады мына жерде негізі ләмнің үстінде сукун бар біз алдында айтып едік қой ләм әлиф деген әріп бұл мына тұсы ләмдікі ал мынау екінші тұсы ол әлифтікі деп айтқанбыз жақсы енді мән берейік әлиф келіп тұр міне сосын ләм келіп тұр иә қандай да бір сөздің алдында әлиф пен ләм келіп тұр енді ләмнен кейін келіп тұрған әріпке қарайықшы қандай әріп әлиф келіп тұр көрдіңіз ба әлиф ләмнен кейін әлиф келіп кейі тұр ғой ол әлиф мына жерде бар қай әріпке жатады қамари әріпке жатады демек әлиф ләмнен кейін міне әлиф сосын ләм келіп тұр осы ләмнен кейін әлиф келіп тұрғандықтан қамари әріп келіп тұрғандықтан бұл ләм сукунд ләм қалай оқылады анық оқылады ашық анық сукунды қылып оқимыз демек әл әхиру деп оқылады әл әхиру ба сол сияқылды. әлиф ләм келіп тұр әлиф ләм келіп тұр қандай да бір сөздің алдында және сол әлиф ләмнен кейін қамар әріп келсе мына қараңыз бә әріпі келіп тұр бә бар ма бә ба бар бә ба қамар әріптерден болып есептеледі демек бә әлиф ләмнен кейін бә келіп тұрғандықтан мына сукунды ләмді анық ашық сукун қылып оқимыз әл бәтилу мына мәт қылып созып оқимыз иә мынау да солай әл жәһилу өйткені джим әріпі келіп тұр джим қамари әріптерден болып береді міне қамари әріптердің алдындағы әлиф ләм әріпі келіп тұр ғой сол жездегі сукунләм ашық анық сукун болып оқылады әл әл холиқу мәдәріп бар мән беріңіздер мәтке әл әзәбу мәдәріп ке, мән беріңіздер сосын айде ләм оқылатындығына мән беріңіздер Еткені, айн әрпі келіп тұр айн ол қамари әл ғонию ғойн әрпі келіп тұр ғойн тағы да қамар әріптерінен осылай барлығын оқи береміз әл фәтһәу әл құрәну мына жерде әлиф былай ерек сызықпен келсе екіге созып оқимыз иә білесіздер ғой мәд әріп әл құрәну әл кариму мәд иә деген мәд әріп мән беріңіз әл мумину мумину мынау хамза иә алдында өткенбіз сукунды хамза әл ләм оқылады неге өйткені ләм әріпінен кейін әлиф ләмнен кейін қамар әріп келіп тұр міне мим әріпі келіп тұр сол себепті алдындағы әлиф ләмнің ләм әріпі сукунды ләм болып оқылады әл уәһиду әл худә әл яуму деп оқимыз бәрекелді осының барлығын анықтап оқып маған, видеомен фотомен иншалла кері байланыс жасайсыздар екінші алфавит араб алфавитінде 14 төрт шәмси әріптері бар қалған шәмси әріптері ә, тіл ұшының қатысуымен шығатын әріптер яғни yani, алдында айтқанымыздай тілдің ұшы арқылы шығатын әріптер болғандықтан бұларды шәмси әріптері болып беріп бұлар қалған әріптер тә тә дәл зә зе, ро зәй син шин сод дот то до, во до, до, ләм нун әріптер егерде ләм артиклінен кейін мына әлиф ләм артиклінен кейін сөз Шәмсия әріптерінен әріптердің біреуімен басталса артиклдің ләм әрпі шәмсия әрпінің ішіне еніп екеуі шәддәлі бір әріп болып қостарланып оқылады дейді түсіндрадың ба яғни әлиф ләм келсе одан кейін шәмси әріптері келсе дейді шәмси әріптерінің біреуі келсе әлиф ләмнен кейін осы жердегі шәмси әріптерінің біреуі келетін болса Әлифін, ә, әлиф, Onda, әлиф, лә, әлиф, әлиф ләм ләмнан кейін онда әлиф ләмдағы ләм бар ғой мына ләм әріпі сол әріпті мына өзінен кейін келіп тұрған шәмси әріптерінің ішіне кіргіземіз мына ләмнен кейін мына шәмси әріптерінің біреуі келіп тұр ғой сол сол ә, шәмси әріптерідің ішіне ләмді кіргізіп ләмді оқымаймыз соны кіргізіп осы әріпті шәддәләп қосарланып оқ, оқимыз қосарландырып қалай қараңыз әлиф ләм келіп тұр көрдіңіз ба әлиф келіп тұр ләм келіп тұр осы жерде ләмнен кейін тә келіп тұр көрдіңіз ба тә әрпі келіп тұр тә әрпі қайсына жатады шәмси әрпіне жатады демек ләмді оқымаймыз бұл жерде әлиф ләм әлифтен кейін келіп тұрған ләмді мына тәнің ішіне кіргізіп екеуін шәддә қылып қосар қосарландырып оқимыз білесіздер ғой тәши сабағын өттік қойә тәбәу деп оқимыз ләм оқылмайды әттәбәу түсінікті ма әс тәмәру тәміне шәмси әріптерінен әддәһалу әл дәһалу демейміз ләм оқылмайды әд дәһалу деп не? шәдда әдейі бірге шәддә болып кететінін білдіру үшін шәддәнің белгісін қойып қойған мына жерге әдзәһәбу түсінікті ма ләм оқылмайды әррасаду الرصد ومس الرصد الزبد الزبد زي أرب نشني لم ذكر جذب شد لو السفر الشجر سنزبا الصفر الضرر الطلب الظفر اللهب әнәсәбу міне осылай оқимыз енді мен сіздерге бір ә, айтатын өте жеңіл нәрсе ескерте кететін былай ғой қысқаша қысқаша айтқанда ә, егер де әлиф ләм әріпі келіп иә қандай да бір сөздің алдында және де ләмнің үстінде сукун тұратын болса сукун онда ә, ләм оқылады сукун құранда жалпы оқыған кезде сукун тұратын болса ләмнің үстінде онда ләм оқылады ал егер де сукун жоқ болса иә yeah? сукун жоқ болып ә, кейінгі әріп шәддәлі болып тұрса мына жердегіндей міне ләмнің сукун жоқ қой жоқ ал өзінен кейінгі әріп не болып тұр шәддәл болып тұр онда ләм оқылмайды болды осылай түсініп алғанымыз жақсы иә yeah? бірақ жаңағыдай ережелерді білген дұрыс бірақ ә, ең жеңілі ең қарапайым ереже осы құранда бізге барлығын оңай ретінде реттестіріп қойған жеңілдетіп сондықтан сол бойынша оқи берсек те болады жақсы онда сіздерге осы мысалдардың барын оқып маған тапсы